Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Додзо Ютуб арнасы. Қалайсыздар? Менде өте жақсы, керемет, достар, иә. Бүгінгі бізде дробашты айналдыратын боламыз қазір. Поздравляем, поздравляем! Мыналар шығып аласың, там сумка, чертеждің да көмегі тиіп қалады, әрине. Бүгінгі видеода дробаш түсіру керек, обязательно түсіру керек, достар, иә. Сіздер лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп, кез келген комментарий, жылы жылы комментарий жазсаңыздар, маған өте мотивация бересіздер, достар, иә. Сіздерге көп көп рахмет. Бұрынғы активқа қайтадан оралайық. Көптен бері видео түсірмей кеттім, достар, оның бір себептері бар, сол үшін кешірім сұраймын, достар, иә. Алдыңғы видеода жүзгі салып ойнатқан болатын. Кім ең көп комментарий жазды, соған жүзгі салып беремін деген болатын. Сол жүзгі салдың жеңімпазы мына бала. Өзім дұрыстап тұрып қарадым, ең көп осы бала жазған екен нені, комментарияны. Сол үшін саған жүзгі салып берді. ВК парақшама жаз, саған жүзгі салатын боламын. Ал ендеше инкубаторға кеттік, достар. Такс, золотой джекпоттан бір рет айналдырып жіберейік. Там оружие джекпот или сразу инкубаторға көшейік, достар, иә. 180-нен айналдырамыз. Бірінші қарап алайық, қаншада, қандай дробаш. Маған жасыл да жетіп жатыр, достар, иә. Жасылды айналдырсақ та, осы жасыл ұнайды маған. Көп керек жоқ, ана мықтысын добивать етіп, осы құртып, там 180-нен қазір айналдырып жіберейік, достар. Түсе ме екен? Бірінші попытка қалай кетеді екен деп. Так, айналып жатыр, айналып жатыр. Так, хавчик, фрагмент, лутбокс, лутбокс. Киім там. Так, түспегенше айналдыра береміз, достар. 180 түспегенше айналдыра береміз. Так. Лутбокс. Эй, ё. Пока 3 күнге түсті, коррект, нормально, нормально. Так, айналдыра береміз, айналдыра береміз. Там, біртіндеп айналдырайық, достар, иә. Хавчик түспей ақ қойшы. Ой, ё. Е, мен 180 айналдырып жүрейін ба, не? Ё, 180 айналдырып жүрмін. О, там. Жарайды, кетті, 180 айналдыра берейік. Осы бітірейік, 180-ге айналдырып. Енді бәрі құрт құртпау керек бүткілінен. Ё, бәрі түспейді ғой мынаның бәрі, мә. Негізі көп сөйлемеймін, достар. Алдыңғы аккаунт сатамын деген видеоларда да, ой, шақырмай тұра тұршы. Алдыңғы аккаунт сатамын деген видеоларымда да музыканы қосып қойып, обзорды көре беріңіздер деп музыканы қосып қоятынмын. Өзім көп сөйлемейтін баламын, достар, иә. Ал ендеше обзорға, о, мә, вообще обзор, аккаунт түсіріп обзор деп кеттік қой. Так, ал ендеше инкубатор түсіргенше музыканы қосып қойып тыңдай беріңіздер, достар. Yeah. I'll be here for the night, don't have to think twice. I'll be oh so nice, I have to think twice. I'll be here for the night, don't have to think twice. I'll be oh so nice, I have to think twice. Yeah. I'll be here for Wanna the travel night. Far, moving with the seasons. Go to Panama, then on to Ibiza. Didn't take that long, ain't no time for weeping. Fingernails like claws on my clothes you're keeping. Girl, store your bag, think I had a reason. Can't remember shit, but I got a feeling. Play you all my songs on a blown out speaker. Did we work it up? Can't remember either. Running in circles, not feeling okay. Act like imposters, we playing all day. Last night we talked all about holidays. One day we'll get all this and get away. For the night, don't have to think twice. I'll be oh so nice. I have to think twice. I'll be here for the night. Don't have to think twice. I'll be oh so nice. I have to think twice. I'll be here. Уже бар ғой, бірнеше рет айналдырдым, вообще түспейді. Мынау не везучий аккаунт па мен, сондай бір не. Давай Қиғашбектің несін қолданып жіберейік. Қиғашбек ағамыздың рейтингке қойып, эмоция жасап, бір алмазный купон болып еді. Бір алмазный купонды айналдырып жіберейік та, сразу 180-ге айналдырып жіберейік. Давай, давай, енді тактика енді қолданып жасалу керек қой, тактика енді орындалу керек қой, ё. Так, айналдырамыз, айналдырамыз, давай, түс, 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 түс. Оп, опа, болды, болды, все, тупо минусқа кірдік қой, тупо минусқа, достар, иә. Мә, мынаны қарасайшы, мынаны қарасайшы. Мынаны қанша алмазға түсірдіңіздер, достар? Комментарий жазып кетіңіздер, достар. Как поздравляю, ё-моё, мә. Білмеймін, өзім аккаунтыма обзор түсірейін ба, не түсірейін, достар, комментарий қалдырып кетіңіздер. Иә, достар, алдын ала айтып кетейін, жақында стрим түсіретін боламын, стримдер, соған кіріңіздер. Ол үшін арнама тіркеліп қойыңыздар, тіркеліп қойыңыздар, достар. Иә, стрим түсіретін боламын, бесплатный турик, там тегін болады бәрі, комната бәрін өзім ашып, там өзім турнир ойнататын боламын. Міндетті түрде арнаға тіркеліп қой. Мына лутбоксты ашып тастайық. Менде бар ғой, мынаның бәрі бар, екеуінің керегі жоқтарын бәрін ашып тастау керек қой. Төртеу мыналарда жоқ, кішкене төртеуі бірақ бар еді, түсті. Мынау былай, жаңағы наборымыз қайда еді, жаңағы шыққан набор? А, міне, онша емес екен да, для коллекции пойдет. Мына жақта мынау да чертеж жазылып қалған, мына екеуі де артылып қалған. Мә, инкубатор вообще негізі че, мына кішігірім аккаунтқа обзор деп обзор түсіріп кетсең, иә. Короче, достар, осы видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік, достар. Дәл осы эмоция сияқты лайк басып, осы видеоға да осылай 100 ойнатамын, кім ең көп комментарий жазады. Сіздермен болған Доза Ютуб арнасы. Қош, сау болыңыздар.